Болмаса, ойланбастан сені қуып жіберем. Гу президент, уайымдамаңыз, мен мұнда тек Сәубай үшін 2 ай болам. Мен ешқандай үміт күтпеймін. Осы сөздеріңді ұмытпа. Анашым, костюмім қалай? Сымбаттымын ба? Әрине сымбаттысың. Менің Сәубайым модель болу үшін жаралған. Саған бәрі жарасады. Сәубай, қарның ашты ма? Сен үшін кешкі ас дайындап қойдым. Жүре ғой, тамақтанайық. Жарайды, кеттік, анашым, кешкі ас ішейік. Әке, сенімен бірге кешкі ас ішкеніме сондай қуаныштымын. Анам екеуміз ғана тамақ ішкенде жалығып кетем. Ал енді менімен күн сайын кешкі ас ішесің бе? Жарайды. Сәубай, сен балық ұнатасың ба? Жақсы көрем, анам да жақсы көреді. Көбірек жей ғой. Сәубай, осы жерде әкеңмен отыра тұр, ал біз сыртқа шығып сенің анаңмен сөйлесіп келейік. Жарайды. Ақылдым. Асықпай же. Мына жерде 2 миллион. Алда.